Баршаңызға сәлем. Бүгін киндер сюрпризді жасап көрсететін боламыз. Ол үшін бізге осындай шар керек болады. Шарды үріп аламыз. Осындай көлемде етіп, үлкендігінде үріп алыңыздар. Содан кейін астына бір ыдыс қойыңыз. Сізге ыңғайлы болу үшін осындай ыдысты дайындап қойыңыздар. Шарды сол ыдыстың үстіне қойып қоямыз. Содан кейін бізге осындай ақ бет А4 қағазы керек болады. Оны ұзыншалап қайшымен кесетін боламыз. Содан кейін осы қағаздарды жапсыру үшін бізге ПВА клей керек. Щеткасымен алыңыздар. Міне осындай ПВА клейдің біреуін сатып алсаңыз, біршама киндер сюрпризге жететін болады. Содан кейін бізге су керек. Бірінші қабатын біз сулап жапсыратын боламыз. Осылай таза суды дайындап алыңыздар. Ең алдыменен қағазымызды ұзыншалап кесіп аламыз. Осылай етіп, дәл видеодағыдай етіп, қағаздарыңызды ұзыншалап кесіп аласыздар. Бірінші қабатын біз сулап істейтін боламыз, сондықтан да қағазды суға батырып қоямыз. Бірінші қабатына керекті мөлшерде қағазымызды суға салып жібітіп алдық. Енді осы сулы қағазымызды шарымыздың бетіне жапсыратын боламыз. Дәл осылай видеодағыдай етіп, жапсырыңыздар қағаздарыңызды. Қағаздарымыз тегіс болу үшін осылай қағаздың үстінен сипалап, әдемілеп жапсыратын боламыз. Ал мінекей біздер бірінші қабатына қағазымызды жапсырдық, сулы қағазымызды жапсырып шыққан болатынбыз. Енді екінші қабатына біздер клейді қолданып, екінші қабатында, үшінші қабатында осындай клейді қолданып, мінекей осылай етіп клейімізді жағамыз, ПВА клейімізді. Содан кейін ұзыншалау қағазымызды рет-ретімен жапсырып шығамыз. Бұл жерде мен бірінші қабатын сулы қағазбен жапсырған болатын, ал екінші қабатын осындай ПВА клеймен де жапсырып шығамыз. Үшінші қабатында дәл осылай ПВА клеймен жапсырып шығасыздар.
Мінекей қараңыздар, екінші қабатын жапсырып болдық. Енді үшінші қабатында дәл осындай етіп жапсырып шығатын боламыз. ПВА клейді қолданып, үшінші қабатын дайындайтын боламыз. Ал мінекей киндер сюрпризімізді жасап болдық. 3 қабат қағазды жапсырған болатынбыз ПВА клей арқылы. Енді бұл киндер сюрпризімізді кептіруге бір күнге қоямыз. Осылай шар жағын төңкеріп қоямыз. Бір күн тұру керек. Кепкеннен кейін киндер сюрпризіміздің жазуын жапсыратын боламыз. Ал мінекей киндер сюрпризіміз, шарымыз кепті. Қараңыздар, қап қатты болып дайын болған. Ішіндегі шарын жарып тастаймыз. Содан кейін ай жерінде тесік қалады, сол тесігін бітейтін боламыз. Осылай етіп дөңгелектеп қағаз қиып аламыз да, шет жағын кішкене қиып жібереміз де, ПВА клей арқылы жақсылап мына шардың шығып тұрған жерін тесігін бітейтін боламыз. Жақсылап 2-3 қабаттап бітеңіздер. Біз осы шарға 3 слой қолданған болатынбыз. Дәл осылай 3 слой қағаз жапсырып бітеп шығасыздар. Ал мінекей біздің қағаздан жасалынған киндер сюрпризіміздің дөңгелегі дайын болды. Енді біздер осындай етіп қызыл етіп ирелегін жасайтын боламыз. Астыңғы бөлігіне осылай етіп карандашпен ирелек жасап алыңыздар. Астыңғы бөлігіне жасайтын боламыз. Қараңыздар, міне осындай шар, үстіңгі бөлігі, астыңғы бөлігіне осылай етіп ирелек жасап, осылай акварельмен бояйтын боламыз. Қызыл түсті акварельмен бояймыз, немесе гуашьпен бояймыз. Біздер гуашьпен бояп жатырмыз. Қараңыздар, қызыл түс өте әдемі. Қасы кепкеннен кейін біздер киндер сюрприз деген жазуын жапсыратын боламыз. Міне бояп қойған түрін көрсетейін. Төңкеріп көрсетші. Міне осылай біздің киндер сюрпризіміз дайын болады. Ал мінекей қараңыздар, киндерімізді жасадық. Бір шамасын біздер киндер деген жазуды осылай компьютерден шығарып аласыз. Және оны қайшымен осылай етіп әдемілеп қиып алыңыз. Міне молоко деген киндер сюрприз деген жазумен бірге дұрыстап қиып аласыз. Содан кейін қағазымызды осы домалақ шарға жапсыратын боламыз. Оны өзінің қолданған ПВА клеймен жапсыратын боламыз. Қағаздың артына клейімізді жақсылап жағыңыздар. Содан кейін дәл ортасына әдемілеп киндер сюрприз деген жазуды тегістеп қойып жапсыратын боламыз. Клеймен жұмыс жасағанда мұқият болыңыздар. Мінекей жапсырып жатырмыз. Қараңыздар, мынандай киндер сюрприз деп жапсырылған шарларымыз дайын тұр. Өте әдемі, жаңа жылға керемет, балаларыңызға сыйлық болады. Енді мына молоко деген қағазға да клейімізді жағамыз. Бұл қағазымызды қиғаштап, осылай қисайтып жапсыратын боламыз. Жағылмай жиған жерлеріне барлығына клей жағып жүреміз, дұрыстап мұқият. Мінекей қараңыздар, біздің киндер сюрпризіміз дайын. Енді біз арт жағынан ойып терезе қалдыратын боламыз. Ішіне шоколад, конфет салғанда керек болады. Осылай етіп дөңгелектеп карандашпен ізін салып алыңыздар, сосын ригзак пышақпен кесетін боламыз. Ал мінекей киндер сюрпризіміздің артын дөңгелектеп кесетін боламыз. Міне бірінші карандашпен белгілеп сызып алдым. Содан кейін андай етіп, міне ригзакпен асықпай тегістеп кесеміз. Мынандай кішкентай жерін кеспей тастап кетеміз. Ол бізге осындай ашылатын жердің тұтқасы болады. Үш жақтарын дұрыстап жібереміз. Артық қағаздар шығып тұрса қиып тастаймыз. Жапсырылмаған қағаздар болса клеймен жапсырып, жақсылап тегістеп жібереміз. Қағаз көтеріліп кеткен жерлеріне
клей жағып жақсылап дұрыстап жібереміз. Енді мына жерін тесетін боламыз. Екі жағында кішкене тесік қалдырамыз. Себебі біз бұл жерге қазір лента байлайтын боламыз. Подаркымызды салғаннан кейін лентамен байлап қойып, жауып қоятын боламыз. Осылай тесіп, лентамызды кіргіздік. Клей жағып тастаймыз. Шығып кетпесін деп лентамыз. Мінекей, біздің киндер сюрпризіміз дайын болды. Осылай байлап тастаймыз аузын. Подаркымызды салып болғаннан кейін, қараңыздар, өте әдемі киндер сюрприз пайда болды. Ал осылай етіп сіздер де жасап көре аласыздар. Мастер-класста барлығын толық түсіндіріп көрсеттік. Ал менің каналым сіздерге пайдалы болса, подписка жасап қойыңыздар. Мастер-класс ұнаса, лайк басыңыздар.